Қазақстанның тұрақты чемпионатында Павлодардың Ертіс хоккей клубы Атыраудың Бейбарс командасын жеңді. Керекудегі Астана мұз сарайында өткен ойынға жанкүйерлер көп жиналды. Қалада плей-офф қана емес, жалпы хоккей матчтарына қолдау көрсету дәстүрге айналған. Көрермендер кіру билеттерін алдын ала сатып әкетеді. Жанкүйерлерін жерге қаратпаған Ертіс болса, чемпион атағын дәлелдей түсті. Алғашқы қақпаға соғылған шайба Алексей Воронцовтың еншісінде. Бейбарс Ертістің қақпасына тек ойынның екінші кезеңінде ғана шайба салау. Оның авторы Михаил Качулин. Арғарай Юлия Спензестің шәкірттері тағы екі шайба соқты. Кездесудің жалпы есебі 4-1. Бүгін Павлодарда екінші ойын өтеді. Ертіс ел чемпионатында көш бастап тұр.